Әр адамның бала сүйіп ата ана атануға құқы бар, бірақ мұндай бақыт кез келгеннің маңдайына жазыла бермейді. Өйткені дәл қазіргі күні еліміздегі әрбір бесінші отбасы бедеуліктің қасіретін тартуда. Яғни 300 мыңдай шаңырақ бір перзентке зар болып жүр. Елімізде 18 жылдан бері қолданып келе жатқан жасанды ұрықтандыру әдісінің өзі оларға қуаныш сыйлай алмай отыр. Өйткені бұл тәсілдің құны қымбат, қарапайым халық үшін қолжетімсіз. Астанада аталған өзекті мәселелер қозғалған халықаралық ғылыми конференция басталды. Жиында мамандар осы саланың қордаланған мәселелерін ортаға салды. Денеден тыс ұрықтандыру әдісіне енгізілген ең соңғы ғылыми жаңалықтармен танысты. 2010 жылдан бастап квоталар беріліп жатыр. Жылына 100 берілді, одан кейін 350-ден биыл 600, бірақ оның бәрі Қазақстан үшін өте аз. Әдісті жасайтын мамандардың өзі қазір тапшы деп айтуға болады. Тегін квоталарды көбейтіп, және ақылы қызметті төмендетуге болатын мүмкіндіктерді іздеу осы мәселе бүгінгі конференцияның негізгі тақырыбы.